Областта санарларында коронавирус инфекциясын жоқтырған 700-ден астам адам ем қабылдап жатыр. Олардың 99% індетке қарсы екпе салдырмағандар. Ай басталғалы аймақта 4380 тұрғын вирусқа шалдыққан. Сала мамандарының соңғы аптадағы статистикасына зер салсақ, аурушаңдық деңгей 6,7%-ға өскен. Сондай-ақ жоқпалы аурумен сырқаттанған 14 жасқа дейінгі балалар саны көбейді. Соңғы тәулікте аймақтың 200-ден астам тұрғыны ауру жұқтырған. Сырқатқа шалдығушылардың дені Орал қаласының, Бәйтерек және Бөрлі аудандарының тұрғындары. Соның ішінде созылмалы сырқаты бар жандар мен зейнеткерлер қауіпті санатта. Балалар арасында да жағдай алаңдатарлық. Бүгінде 14 жасқа толмаған 483 балғын коронавирусқа шалдыққан. Індеттің таралуына жол бермеу үшін қоғамдық нысандарды мониторингілеу жұмысы жалғасуда. Соңғы аптада 81 рейд жүргізілді, 572 нысан қамтылды. 15 нысанда заңбұзушылық анықталып, 6 хаттама толтырылып, 554230 теңгеге айыппұл салынды. Ауырған адамдар үй карантинде отырмай, қоғамдық орындарға бару фактілері әлі кездесуде. Сондықтан осы анықтамалар бойынша заңбұзушылықтар аясында күні бүгін 8 әкімшілік хаттама толтырылды. Барлық айыппұлдың көлемі 350040 теңгеге көлемінде айыппұл салынып отыр. Бүгінде ауру жұқтырғандардың 76% сауығып шықты. Облыста 1459 төсек орынға лайықталған 20 жұқпалы аурулар стационары бар. Онда 772 адам ем алуда. Ауруханалардың толымдылығы 52,9%-ды құрайды. 53 науқас жан сақтау бөлімінде жатыр. Ал жасанды тыныс алу аппаратына қосылған науқастардың басым бөлігі 60 жастан асқан тұрғындар. Егер бұрын науқастардың негізгі үлесі 65 жастан жоғарыларға тиесілі болса, қазір жас адамдар мен жүкті әйелдер арасында аурушаңдық ұлғаюда. Инфекциялық стационарға түскен науқастардың ішінде барлық дерлік 99% құрайды вакцина алмағандары. Вакцинацияның коронавирустық инфекциядан сақтанудан жалғыз әрі тиімді тәсіл екенін тағы да естеріңізге салғым келіп тұр. Облыста вакцинация жұмыстары да қарқынды. Аймақта барлығы 62 егу орны жұмыс істейді. Екпе науқаны басталғалы 155333 адам вакцинаның алғашқы компонентін, ал 91955 тұрғын екінші компонентін салдырған. Гүлсара Мұрат, Рүстем Мешен, Фалтынбек Абделов, Ақжайық телеарнасы.